Жастар жылы аясында бүгін ауданымыздың орталық мәдениет үйінде жастар форумы өтті. Форум барысында жастардың жетістіктері мен өнерлерін көрсететін көрме ұйымдастырылып, онда оқушылардың қолдан жасаған бұйымдары, салған суреттері, құраған роботтары сияқты түрлі заттары және ауданымыздың жас жеңімпаз спортшыларының кубоктары мен медальдары көпшіліктің назарына ұсынылды. Басқосуда аудандық білім бөлімінің басшысы Жарқын Нұрғалымов ауданымыздың білім беру жүйесіндегі жас мамандармен атқарылып жатқан жұмыстары туралы баяндама жасады. Баяндамадан кейін жарыс сөзге ауданымыздағы бірқатар білім ордаларының жас мамандары Ақнұр Қожантаева, Райымбек Әлпаров, Аелита Гаипова шығып, жастарға арналған мемлекеттік бағдарламалардан алған көмектері мен сол арқылы жеткен жетістіктері жайлы айтып өтті. Форумның жұмысын қорытындылай келе, аудан әкімінің орынбасары Айжан Нұрділдақызы сөз сөйлеп, аға буынның салып берген сара жолды жалғастырушыларға табыс пен сәттілік тіледі. Іс-шара соңы концерттік бағдарламамен жалғасып, оның барысында ауылдық округтерден келген жас мамандар ауданымыздың тарихы жайлы көрініс қойып, патриоттық өлеңдер айтып, әсем әндермен бірге әр әннің болмысын ашатын ұлттық аспаптармен күйлер орындады. Ал концерттің соңы әдемі отшашумен аяқталып, көпшілікке ерекше көңіл күй сыйлады. Сюжетті дайындағандар Ақтоты Мырзабекқызы, Бағдәулет Талипов.